Ассаляму алейкум қыздар, сіздермен бірге Нұрбибі Серікқызы. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий басуды ұмытпаңыз. Және де ең жақын жанашыр жандарыңызға видеоны міндетті түрде жіберіңіз. Қоқыстан арылмай, өмірің тазармайды. Қыздар, бұл өте керемет тақырып, өте актуалды тақырып. Бүгінгі таңда барлығымызға пайдалы тақырып. Ары қарай кеттік. Тазалық иманның жартысы. Алла тазалықты жақсы көреді. Ислам діні сондай кіршіксіз, сондай керемет дін. Және де біздің дінімізде барлығы жан-жақты қарастырылған. Тазалық қандай түрде болады? Тазалық үш түрде болады. Мысалы, сіздің жаныңыздың, жүрегіңіздің тазалығы, сіздің миыңыздың тазалығы, және де сіздің қоршаған ортаңыздың тазалығы. Осы үш тазалық өте маңызды, және де сіздің бақытты болуыңызға себеп болатын тазалық. Ислам діні тазалықты, таза болуды әмір етеді. Хадис шарифте тазалық иманнан делінген. Келесі біздің слайдтарымыз дәл осы хадистерге негізделген. Мұсылмандық тазалық діні. Таза болуға тырысыңдар. Жәннатқа тек таза болғандар кіреді. Мұсылман кір болмайды. Барлық нәрсені жақсылап тазартыңдар. Өйткені тазалық иманға, иман да жәннатқа жетелейді. Қандай керемет, машалла. Намаздың кілті тазалықта. Ыдыс, табақтарды жуу, үйді таза ұстау байлыққа себеп болады. Тамақтан бұрын және кейін қол жуу байлыққа жол ашады. Және кедейлікті кетіреді. Қандай керемет, қыздар. Бай болғымыз келсе, таза болу маңызды екен. Бірақ жаңа айтқанымдай тазалықтың да үш түрі болады, иә? Сол тазалықты да сақтауымыз керек. Келесі слайдтарда ол жайлы айтатын боламын. Пайғамбарымыз денсаулықтың мықты болуының нұсқаулығын айтып кеткен. Яғни салауатты өмірдің сыры осы үш нәрседе. Тазалыққа мән беру, қарын ашпай тұрып ештеңе жемеу, және тоймай тұрып дастарханнан тұру. Яғни тамақты тойып жемеу. Осы тамақты тойып жеу туралы, артық салмақ туралы мен келесі сабақта айтатын боламын. Сондықтан міндетті түрде колокольчикті басып, каналыма тіркеліп, каналымды жаңа видеолар салғанды күтіп жүріңіздер. Артық салмақ, тамақты тоя жеу, лықия тою жайлы айтатын боламын. Енді қараңыздар, ең алдымен үйіңіздегі артық заттардан арылыңыз. Бұл сізге беретін менің осы видеодағы тапсырмам. Яғни сіз не істейсіз? Сіз бірінші кезекте үйіңіздегі артық, керек емес, қолданылмай тұрған, бірнеше жылдар бойы шаң басып тұрған барлық заттарыңызды таратасыз. Садақаға беретін, мешітке беретін, мұқтаж жанға беретін заттарыңызды бөлек бір үлкен сумкаға салсаңыз болады. Мүлдем қолданылмайтын, енді керек жоқ, уақыт мерзімі өтіп кеткен заттарыңызды бір пакетке салыңыз, қалған заттарды да солай реттестіріңіздер. Яғни егер сіз ол заттарды қолданылмасаңыз, ол заттар жай ғана сіздің үйіңізде орын алып тұрса, оны берген абзалырақ. Неге? Себебі, қыздар, қараңыздаршы. Сіз миыңызды тазарту үшін барлық идеяны қағаз бетіне түсіруіңіз керек. Демек, сіз, мысалы, миыңыздың, сіздің ішіңіздегі ойлар, қорқыныш, күдік, үрей, алдағы жоспарлар, мақсат, не бар, соның барлығын сіз қағаз бетіне түсіруіңіз керек. Сол кезде сіздің миыңыз тазарады. Сіздің энергияңыз үнемделеді. Дәл сол сияқты үйдегі артық заттардан арылу сіздің энергияңызды үнемдейді. Мысалы, сіздің артық заттарыңыз үйде тұр, сіз ол заттарды көргеннен кейін сізге мынандай бір ой келеді. Мына затты қолдануым керек еді, мынаны істеуім керек еді деген сияқты сізде тағы да көптеген ойша жұмыстар шыға береді. Сондықтан, егер ол зат қолданылмай тұрса, келмей тұрған киімдер болса, оны беру керек. Ол да сіздің артық энергияңызды жейді. Қараңыз, үйдің тазалығын айттым, миыңыздың тазалығын айттым. Енді ең маңызды тазалық ол жүрек тазалығы.
Алла алдында біздің жүрек тазалығымыз өте маңызды. Жүрегіңізді өкпе реніштен, қызғаныштан тазартыңыз. Неге? Өйткені сіз өзгелерге қызғанышпен, көре алмаушылықпен, өкпе ренішпен өмір сүретін болсаңыз, сіздің өмірлік жолыңыз өте ауыр болады. Өзге адамдардың қуанышына шынайы қуансаңыз, оларға одан сайын бақыт, шаттық, өмірлеріне береке тілесеңіз, сіздің де өміріңізге береке міндетті түрде кіреді. Енді қыздар, ең қымбат ресурс ол энергия. Жаңа алдыңғы тақырыптарда мен сіздерге айттым. Энергияңыз толыққанды болу үшін артық заттардан арылу керек. Артық ойдан арылу керек. Оның да тапсырмасын бердім. Яғни артық заттан арылу, барлығын беру. Тек қана өзіңіздің күнделікті өмірде қолданыста жүрген заттарыңызды қалдыру. Ойды да тазарту керек. Ойды тазарту үшін барлығын қағаз бетіне түсіреміз. Қағаз бетіне түсіру ол Алланың үлкен нығметі. Жазу ол үлкен нығмет. Сондықтан сол нығметті дұрыс пайдалануымыз керек. Өзіңіздің ішіңізді де, сыртыңызды да тазартқан соң, сізге өмір сүру әлде қайда жеңіл болады. Алдыңғы тапсырмаларды орындап, нәтижесін көріңіздер иншалла. Алла белгілеген заңдылықтарды орындасақ, шынайы бақытты мұсылман болуымыз хақ. Сондықтан қыздар, Алланың белгілеген заңдылықтарын орындап, Алла жолында қызмет етуді нәсіп етсін. Көңіл бөлгендеріңізге рахмет. Парақшама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Менің инстаграм парақшам Нұрбибі Серікқызы.